Ақтауда сұйытылған мұнай газының бағасы қымбаттап кетті. Кешеден бастап бекеттерде газдың литрі 62 теңгеден сатылған. Ал бүгін басым бөлігі 65 теңгеге көтеріп жіберді. Бағаның өсуі көлік жүргізушілердің қалтасына салмақ салып отыр. Жергілікті атқамінерлердің мәселеге қанық, айтуларынша бағаның өсуіне бірнеше фактор әсер етті. Біріншіден өңірге Атырау мұнай өңдеу зауытынан тасымалданатын газ қымбат бағамен келіп жатыр. Екіншіден облыстағы қазақ газ өңдеу зауытының өнімі электронды сауда алаңында сатылуда. Ал облыста газдың литрін 50 теңгеден асырмау жөніндегі министрліктің бұйрығы наурыздың бірінен бастап күшін жояды. Қазақ газ өңдеу зауытының шығаратын өнімі, өнімінің 35% электронды сауда алаңдарына сатылады. Және ол ай сайын өсіп келеді, жылдың аяғына 100%-ға өтеді. Яғни бұл жерде баға өсуі болжамданады. Қазір таңда 70 болса, 80-90-ға дейін бару мүмкін.